Армысыздар, Алау арнасында жаңалықтар, дізгінде Алмас Байдрахман. Өрттен кейін Федоров аудандық ауруханасында жөндеу жұмыстары қазірдің өзінде қызу жүріп жатыр. Өңір басшысы оның барысы мен негізгі сапасын бағалады. Мердігер жөндеуді 90 айының соңына дейін аяқтауға уәде берді. Бұл уақытта дәрігерлер жұмысын жалғастыруда. Науқастарды қабылдау, операциялар жасау айтпақшы. Төтенше жағдайлар қызметі өрттің шығу себептерін тергеуді аяқтап үлгерді. Менің әріптестерім сізге аурухана шатырының өртенуіне не себеп болуы мүмкін екен айтып береді. Сыртқы жағынан Федоров ауданындағы ауруханасы өзгермеген деуге болады, бірақ ғимараттың қабырғаларындағы қарайып қалған жерлер әлі жақында болған өртті еске түсіреді. Еске салайық, 9 қарашада аурухананың шатырында өрт шыққан. Өрт шатырдың 1280 шаршы метрін зақымдады. Өрт сөндірушілер қазірдің өзінде тергеу жүргізіп, оқиғаның болжамды себебін анықтады. Алдын ала мәліметтер бойынша өрт лифті жөнделгеннен кейін болған. Лифтке қызмет көрсететін қызмет ұйымын шақырды. Олар оны жасады, және біз олар фазаларын қате өзгерті деп ойлаймыз. Мүмкін олар лифті белсенді қолдана бастады. Электр сымдарында қысқа тұйықталу болды. Зертхананың қорытындысы дайын. Біз қорытынды материалдарды тіркеп, қылмыстық іске жібердік, дейді Қостанай облыстық төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары Азамат Орынбаев. Өрт бойынша қозғалған қылмыстық іс бойынша соңғы нүктені полиция қызметкерлері қояды. Ал бірінші кезектегі міндет аурухананы өмірдің бұрынғы ырғағына тезірек қайтару. Барлық қабаттарда қазір жұмыс қызу жүріп жатырам. Сонымен қатар лифті шахтасының құрылысы жүргізілуде, жұмыстың 30% аяқталды. 5 желтоқсанда біз жабдықты күтеміз. Біз лифті шахтасын аяқтаймыз және жабдықты лифт бойынша орнатамыз. Сонымен бірге біз бірінші қабаттың жұмысын аяқтап жатырмыз. Ол аяқталды деуге болады. Енді соңғы бояу жұмыстары әлі де жалғасуда. Және біз науқастарды қабылдау бөлмесін бірінші қабатта жасайтын боламыз, дейді Федоров ауданы әкімінің орынбасары Рамиль Валиев. То есть материалы все здесь, в Казахстане? Все есть, все уже да. Закупили. Проблем нету. Не надо везти там из-за пределов нашей страны. Не, все уже заранее. Смотрите, если какие-то нужны вопросы по содействию, там помочь, мы поможем. Өртті сөндіргеннен кейін екінші қабат су астында қалды. Сондықтан қазір ол әлі де кептіріліп жатыр. Онда алдын ала алғашқы жұмыстар жүргізілді, және алдағы күндердің бірінде олар сырлау мен әктеуді бастайды. Үшінші қабат шатыр салынып біткен соң соңғы болып жөнделеді. Ауқымды жөнделерге қарамастан дәрігерлер жұмысын жалғастыруда. Өрттен кейін мұнда қазірдің өзінде 5 жоспарлы және 2 жедел іс-шаралар өткізілді. Қуанышқа орай барлық жабдықтар аман қалды. Мердігер қалпына келтіру және жөндеу жұмыстарын 90 айының соңына дейін аяқтауға уәде берді. Енді заң бұзушылықтары жоқ. Қостанайда бақылау топтарының рейдтері жалғасуда. Әр мекемеде дерлік кәсіпкерлер көптен бері келушілер болмаған айтады. Адамдар айыппұлдардан қорқады және мүлдем келмейді. Тіпті рұқсат етілген уақытта да. Жол бойындағы дәмхананың есін тіпті тағам жеткізу үшін тәулік бойы жұмыс істеуге рұқсаты да құтқармайды. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Мониторингтік топтар күнделікті кәсіпкерлік нысандарын аралап, белгіленген карантиндік шектеулердің қалай сақталып жатқанын тексеруді жалғастыруда. Мәселен, мына жерде кіретін есік кешкі 9-дан кейін ашық болды. Сіздер карантин режимін әлі алып тастамағанын білесіздер ме? Шектеу шаралары бар. Тамақтану нысандары тек кешкі 9-ға дейін жұмыс істеу құқығы бар. Кешкі 10-ға дейін тек жеткізу қызметі ғана. Әйел адамдар қазір жұмыс істеп жатырған жоқпыз, деп жауап берді. Адамдар жоқ, жеткізуге қоңыраулар да жоқ. Шектеу шараларын біледі және сол бойынша жұмыс істейді. Әңгіме түсіндіру сипатында болды және олардан жай түсіндірме қағазын алды. Басқа мекемеде де жағдай дәл осындай болды. Директордың міндетін атқарушы қазіргі уақытта мекемені тазалап жатқанын айтты. Бұзушылық олардың мүдделеріне сәйкес келмейді. Өйткені айыппұлдар өте үлкен. Сонымен қатар бәрібір де адамдар жоқ. Адамдар жоқ. Бұндай жағдайда қалай жұмыс істеуге болады? Адамдардың қорқып қалғаны соншалық, тіпті 9-ға дейін де ешкім келмейді. Ортақ жағдай екендігін түсінеміз. Осыған дейін бұдан да жаман болды. Бірақ алғашқы толқында біз шамалы болса да жұмыс істедік. Ал қазір адамдар қорқып қалған, кірмейді, отырмайды. Біз шамалы болса да жұмыс істеу үшін кімді шақырарымызды білмейміз. Бір күнде тек 3 тапсырыс қана болды. Ал жол бойындағы кафеде тек бір қызметкер қалды. Ол қазір әкімші, аспаз, күзетші, тіпті от жағушы да өзі. Басқа қызметкерлерді жұмысқа шығарудың қажет
қажеті де жоқ. Міне мысалы, бүгін бірде-бір адам болған жоқ, кімнен жабамын есікті. Тіпті тоқтамайды да ешкім. Барлығы қорқады, жүргізушілер кіріп, сіздерде тамақ ішуге болады ма деп сұрайды. Жоқ деймін, кетіп болады. Қалай жұмыс істеуге болады? Жол бойындағы сервис қазір күні бойы жұмыс істей алады, бірақ бір талаппен ғана. Не өзімен бірге, не жеткізу қызметімен. Бірақ бұның көмегі шамалы. Мен тағам жеткізуге жұмыс істей алатынды білемін, бірақ осы жерден КСК-ға дейін 5000 теңге болады. Менен ешкім алмайды ғой. Нәтижесінде қаладағы бақылау тобының бірнеше сағаттық жұмысында ешқандай бұзушылықтар анықталған жоқ. Сарапшылар бұған тек айыппұлдар ғана емес, сонымен қатар тұрғындардың өздерінің жауапкершіліктерінің артуы себеп болғанын атап өтті. Қостанайда екі көліктің соқтығысуы салдарынан кездейсоқ жаяу жүргінші әйел зардап шекті. Ал Әулекөл ауданында дүкенде маска киюден бас тартқан үшін ер адам айыппұл төлеп, әкімшілік қамауға алынды. Сонымен қатар ол карантин ережелерін сақтауын өтінген сатушымен әдепсіз сөйлесті. Осы және өзге де жаңалықтар жайлы алдағы бейнематериалда. 21 қарашада түстен кейін 102 басқару пультіне Амангелді Қозыбаев көшелерінің қиылысында жол көлік оқиғасы болды деген хабарлама келіп түсті. Екі көлік Тойота мен Хонда соқтығысты. Полицейлер сол жерде болғанда 23 жастағы Тойота жүргізушісі Қозыбаев көшесі мен Амангелді көшесінің қиылысында келе жатып, Хондаға жол бермеген анықтады. Хонда бас жолмен келе жатып, оны 50 жастағы жүргізуші басқарған. Соққыдан Хонда автокөлігі тротуарға шығып кеткен. Сол кезде 42 жастағы әйел өтіп бара жатты. Әйел адамды қағып кеткен көлік. Нәтижесінде әйел облыстық ауруханаға жатқызылды. Жеңіл көліктердің жүргізушілері мен Хонда жолаушысы түрлі жарақаттар алды. Жол көлік оқиғасы бойынша тергеу амалдары жүргізілуде. Қостанай облысында браконьерлерден кесілген еліктің еті тәркіленді. Қамысты ауданындағы браконьер іс-шарасы кезінде бірнеше адам заңсыз аң аулады деген күдікпен ұсталды. Патрульдік полиция қызметінің аға инспекторы Саят Әбілкәкімов пен патрульдік полиция тобының инспекторы Алмат Өтепов Қамысты ауылына кіре берісте Mitsubishi Pajero автокөлігін үш жергілікті тұрғынмен ұстады. Автокөлікті қарау кезінде патрульдік полиция қызметкерлері еліктің етін, екі мылтық, пышақтар және өлген жануардың қаны байқалатын жеке заттарын тәркіледі. Бұл факты Қылмыстық кодекстің 337-ші бабы заңсыз аң аулау бойынша тіркелді. Тергеу амалдары жүргізілуде. Полиция табиғатты қорғау заңнамасын бұзушылықтарды анықтау және жолын кесу бойынша рейдтік іс-шараларды үнемі жүргізіп отырады. Ол үшін облыста 62 мобильді топ құрылды. Әулекөл ауданында ер адам дүкен сатушысының маска кию туралы өтінішіне агрессивті реакция жасады. Кадрлардан ер адамның сатушыдан оған заттар сатып алудан қалған ақшаны талап ететіні көрсетілген. Сатушы ер адамнан маска киюін сұрайды. Әйтпесе дүкендегі клиенттерге қызмет көрсетілмейді. Ер адам өз кезегінде жанжал шығарды. Балағат сөздер айтқан. Бұл факті Қостанай облысының полиция департаментінің баспасөз қызметінде расталды. Әулекөл ауданының тұрғыны карантин режиміне қойылатын талаптарды елемеді. Сонымен бірге ол қоғамдық жерде балағат сөздер қолдануға жол берді. Сот оның мінез құлқын екі бап бойынша 434-ші баптың бірінші бөлігі ұсақ бұзақылық және 425-ші бап карантинді бұзу бойынша қарады. Ер адам екі күндік қамауға алынып 41600 теңге айыппұл алды деп хабарлады департамент. Әрі қарай жалғастырамыз. Жыл өте артып келеді. Қостанай облысында алимент бойынша қарыздар саны үнемі өсуде. Бүгінгі күні сот орындаушыларында 16 мыңнан астам осындай іс бар екен. Көбісі жылдар бойы төлемейді. Ал мамандар мүлікті тәркілеу үшін шараларға баруға мәжбір. Борышкерлер өз кезегінде өз пәтерін немесе көлігін құтқару үшін көбіне бірден миллиондаған сома табады. Әріптесім толығырақ айтып береді. Қостанай облысында алимент бойынша қарыздар мәселесі өткір тұр. Істер саны жыл сайын өсіп келеді. Бұл туралы сот орындаушылар палатасында айтады. Бұл ажырасуға деген құмарлықпен байланысты. Бүгінгі күні 16 мыңнан астам іс қаралуда. Өткен жылы бұл көрсеткіш 1500-ге төмен еді. Бізде 90 миллион теңгеге жуық алимент бойынша тұрақты қарыз бар. 90-95 миллион. Егер мысалы сот орындаушысы бүгін атқарушылық құжатта жауап, шамамен 2-3 миллион теңге қарызды өндіріп алса, онда бір аптаның ішінде басқа борышкерде дәл осындай қарыздар пайда болуы мүмкін дейді. Жекеменшік сот орындаушыларының өңірлік палатасының басшысы Несібелі Басенова. Баланы тәрбиелеуге қарызды өндіріп алу үшін сот орындаушыларына қатаң шаралар қолдануға тура келеді. Бұл есепшоттарды бұғаттау, тіпті шекарадан өтуге тыйым салу. Дегенмен қазіргі жағдайда бұл шара ешкімге әсер етпейді деп атап өтті Несібелі Басенова. Бірақ жылжымалы және жылжымайтын мүлікті қамауға алу және тәркілеу қазір тиімді әдіс болып табылады.
болады. Мысалы, хостаналық көлігін құтқару үшін дәлі жол үстінде қарызын төледі. Екі апта бұрын 1 миллион 28 мың тенге қарыз болды. Борышкер әйтеуір 300 мыңды бөліп-бөліп төлеген. Нәтижесінде қарыздың қалдығын шамамен 770 мың тенгені құраған кезде сот орындаушысы көлікті алып қоюға мәжбүр болды. Борышкер ақшаны бір сағаттың ішінде тауып алды және ол осы соманы төледі дейді. Жекеменшік сот орындаушыларының өңірлік палатасының басшысы Несібелі Басенова. Ал Жітіқара ауданында борышкердің мүлкі 3 миллион қарыз есебінен алынды. Бұндай оқиғалар өте көп. Бірақ сот орындаушылар палатасында көрсетілгендей, оларды мүліктерін сақтап қалу үшін бірнеше тәулік ішінде борышкерлер алимент бойынша қарызын төлеуге ақша табатындығы біріктіреді. Сарапшылар бұған алаңдаулы. Өйткені заңға сәйкес және адамгершілік бойынша баланы тәрбиелеуге ақша борышкерде таңдау қалмаған кезде емес, ай сайын алыну керек. Әрине, іс мәселелі және адамның ақшасы жоқ жағдайларда бар. Бізде жағдайы нашар адамдар бар, олар жұмыс істемейді және белгілі бір тұрғылықты жері болмаса. Олар алкогольдік ішімдіктермен айналысады, тіпті нашақорлар да бар. Кеше ғана біз бір фактіні анықтадық, оның төлеуі екі талай. Бұл борышкер қарызы өте үлкен. Мұндай жағдайлар 400-ге жуық, тіпті әкімшілік және қылмыстық жауапкершілікке тарту қаупі де мұнда көмектеспейді, дейді мамандар. Несібелі Басенова сонымен қатар алимент өндіріп алу туралы өтінішті ажырасқаннан кейін бірнеше жылдан кейінде жазуға болатындығын айтты. Бастысы, бала кәмелеттік жасқа толмағаны болса болғаны. Темір торға тоғытылмай қоғамдық жұмыстар түрінде жазасын алу, жеңіл қылмыстар мен тәртіп бұзушылықтар үшін сотталғандарды баламалы жазалаудың бұл әдісі пробация қызметінің жұмысына көбірек енгізілуде. Биылғы жылдың басынан бері облыстың 300-ге жуық тұрғыны осылайша жазасын өтеуге мүмкіндік алды. Рудныйдағы бұл жиі жайлы әріптесім айтып береді. Соңғы уақытта Қостанай облысында қылмыстық атқару жүйесі комитеті өз жұмысында жаңа әдістерді, соның ішінде халықаралық тәжірибені қолдануға тырысуда. Олар сотталушыларды жазалаудың баламалы әдістерімен, соның ішінде оларды қоғамнан оқшауламай жазалауға байланысты. Осындай баламалы әдістердің бірі қоғамдық жұмыстар. Бұл бөлімді жергілікті атқарушы органдар анықтайтын нақты біліктілікті қажет етпейді. Қоғамдық жұмыстар күніне 4 сағаттан аспайды. Адам өзінің кінәсін өтеуге мүмкіндік бар, дейді Рудный қалалық пробацияның аға инспекторы Аслан Медібаев. Алайда бәрі бірдей бас бостандығынан айырумен байланысты емес жазаны алу мүмкіндігіне риза емес. Керісінше, олар қоғамнан уақытша оқшаулану үшін бәрін жасайды. Бұл әйел осы жылдың қаңтарында Рудный қалалық сотымен кінәлі деп танылып, оған 100 сағат қоғамдық жұмыстарды тарту жазасы тағайындалды. Бірақ ол ешқашан жұмысқа барған емес. Жұмыстарға барғым келген жоқ және жеке себептер бойынша бармадым да. Өтегім келмейді. Рудныйлық сот 100 сағатты қоғамдық жұмыстарды 25 күн қамауға ауыстырып берді. Дегенмен жазаның бұл түрін түрмеге түспеудің, тіпті жаңа өмір бастаудың нақты мүмкіндігі деп қабылдайтындар да бар. Мысалы, мына ер адам. Оны Қостанай соты 300 сағат қоғамдық жұмыстарға тартуға үкім шығарды. Осы жерге келдім, есепке тұрдым. Қазіргі кезде барлық сағаттарды өтедім. Қазір жұмыс жасап жатырмын. Шағын бизнеспен айналысқым келеді. Бас бостандығынан айырумен байланысты емес балама жаза сотталған адамның мүлдем еркін өмір сүріп, өз еркінде қалуы мүмкін дегенді білдірмейді. Бұл азаматтары күндіз немесе түннің кез келген уақытында үнемі тексеріп отырады. Адам тұрғылықты жерінде тек дәлелді себептермен бола алмауы мүмкін және онымен бірге міндетті түрде растайтын құжаты болуы керек. Қазақстанның ұлттық банкі айналымға 100 теңгелік жаңа монеталарды шығарды. Салмағы мен мөлшері бойынша олар кәдімгіден ерекшеленбейді, бірақ сыртқы түрі толығымен өзгерді. Бұл 7 түрдегі дала қазынасы сериясы. Олар қазақтың ежелгі аңызын бейнелейді. Қостанайлықтар қазірдің өзінде бұл ерекше монеталарды дүкендерден немесе банктерден таба алады. Менің әріптестерім тақырыпты жалғастырады. 100 теңгелік монеталар жаңа дизайнмен шықты. Дәлірек айтқанда, енді олар 7 түрлі типке ие. Бұл 7 қазына монеталары және әрқайсының өз атауы бар. Ер жігіт, сұлу әйел, құмайтазы, ақыл білім, берен мылтық, жүйрік ат, қыран бүркіт. Оларды Қазақстанның ұлттық банкі дала қазынасы сериясы аясында шығарды. Қазіргі уақытта біз екінші деңгейлі банктерге таратып жатырмыз. Болашақта банктер өз клиенттерімен, іскери серіктестермен, сонымен қатар жеке тұлғалармен жұмыс істей бастайды.
бастайды. Әзірге көрсетілген 7 монетаның тек 6 түрі ғана анықталды. Қыран бүркіт монетасын біз әлі таппадық дейді. Қазақстан Республикасының ұлттық банкының Қостанай филиалының қолма-қол қаражатпен жұмыс және кассалық операциялар бөлімі басшысының орынбасары Нұрлан Жаулыбаев. Ұлттық банктың филиалы қостанайлықтардың кейбіреулері қыран бүркіт, яғни аң аулайтын бүркіт бейнеленген монетаны табуы мүмкін екендігін айтады. Айтпақша, дизайн арнайы белгілі бір себеппен таңдалған. Бұл қазақтың ежелгі аңызының орындалуы. Нағыз көшпендіде жеті басты қазына бар деп есептелді. Батылдық, ақылды және әдемі әйел, адал ит, жан-жақты білім, жақсы мылтық, жылдам жылқы және аңшы бүркіт. Аңыз бойынша ақылды әйел үйді, отбасылық ошақты қорғайды. Адал ит аңаулауға көмектеседі. Жақсы мылтық шайқаста жаңылмайды. Шешуші сәтте жүрік табанды ат пен аңшы бүркіт көмектеседі. Ал жан-жақты білім ақылмен шешім қабылдауға септігін тигізеді. Монеталардың жаңа түрі қазірдің өзінде айналымда және бұл заңды төлем құралы. Бұл жеті қазына монеталары төлемнің барлық түрлеріне қабылданады. Жеке немесе заңды тұлғалардан бас тартқан жағдайда мұның барлығын бейнеге түсіріп, жазбаша түрде бас тарту алған жөн. Егер ол әрине нәтиже берсе, бізге хабарласуға болады дейді. Қазақстан Республикасының ұлттық банкінің Қостанай филиалының қолма-қол қаражатпен жұмыс және кассалық операциялар бөлімі басшысының орынбасары Нұрлан Жаулыбаев. Монеталарды қабылдаудан бас тартқаны үшін әкімшілік жауапкершілік қарастырылған. Айта кету керек, олардың барлығы физикалық сипаттамалары бойынша әдеттегі 100 теңгелік монеталармен бірдей. Металдың салмағы, мөлшері, диаметрі, қалыңдығы және тіпті қорытпасы. Сондықтан оларды қабылдау үшін төлем терминалдарын немесе басқа кассалық аппараттарды қайта баптаудың қажеті жоқ деп хабарлады ұлттық банк филиалы. Бірақ бұл жалғы жаңарту емес. Көп ұзамай коллекциялық монеталарды шығару жоспарланып отыр. Жеті қазына монеталары шеңберінде номиналы 100 теңгелік монеталардан басқа екі түрдегі алтын және күміс монеталар шығарылатын болады. Бұл 777 грамм, 301 10 грамм, сондай-ақ номиналы 200 теңгені құрайтын құйма да бар дейді. Қазақстан Республикасының ұлттық банкінің Қостанай филиалының қолма-қол қаражатпен жұмыс және кассалық операциялар бөлімі басшысының орынбасары Нұрлан Жаулыбаев. Коллекциялық және биоколорлық айналыстағы монеталар Қазақстан теңге сарайында жасалды. Бірақ коллекциялық сериялар кәдесый орамында шығарылады және нөмірленген сапа сертификатымен қамтамасыз етіледі. Лисаков балалар көркем сурет мектебінің тәрбиеленушілері қазіргі кезде аралас форматта оқиды. Олардың кейбір сабақтары қашықтан, ал кейбіреулері жеке форматта өткізіледі. Бірақ бұл білім беру мекемесіндегі шығармашылық ой бір күнге де тоқтамайды. Сонымен қатар мектеп оқушылары алдын ала іріктелген халықаралық жарыстарға қатысады және жеңіске жетуде. Ағымдағы жылдың тамыз айында Тур Херилдал атындағы 3-ші халықаралық ежелгі технологиялар мен мәдени коммуникация фестивалі Лисаков қаласында онлайн форматта өтті. Балалар көркем сурет мектебі директорының оқу тәрбие жұмысы жөніндегі орынбасары Светлана Каратаева фестивальге өзінің және оның тәрбиеленушілерінің ұлттық қолданбалы өнер түріне деген қызығушылығы туралы екі бейнематериал дайындады. Мен оқушылармен қолданбалы өнермен айналысамын. Станоктық композиция ерекше сүйіспен сезіледі. Бәрі мені киіз шебері ретінде білет. Екі жыл бұрын мен киізден ұлттық брендтің шебері болдым және өз тәжірибемді балаларға үйретуге тырысамын дейді. Лисаков балалар көркем сурет мектебі директорының орынбасары Светлана Каратаева. Лисаков балалар көркем сурет мектебінің тәрбиеленушілері өздерінің шығармашылық мұғалімдерінен шабыт алып, жыл сайын өздері айтарлықтай жетістіктерге жетеді. 2020 жылы Токиода өткен 27-ші халықаралық балалар суреттер байқауында Анастасия Сайкина күміс қалдам. Ол әлемнің 73 елінен 18 жарым мың қатысушыны артта қалдырды. Біз сабақта тек сурет салдық, содан кейін алдын ала қарау болды. Содан кейін біз бұл жұмысты бір жерге жібердік. Мен білмедім. Мен оны үйде іздеп таппадым да. Олар Токиода жеңгенімді айтқан кезде мен қатты таң қалдым дейді. Балалар суретінің халықаралық сайысының жүлдегері Анастасия Сайкина. Тағы бір Лисаковты қыз Дария Литвинова 10 жылдан астам уақыт өнер мектебінде оқиды. Жақында ол Лидиц қаласында өткен 48-ші халықаралық балалар байқауында бірінші орын алды. Эмоционалдық деп аталатын туынды оған жеңіс әкелді. Бояулармен мен эмоцияны жеткізгім келеді, яғни абстракцияны салдым. Мен эмоцияны түстермен жеткіздім. Бұл тек бір аптаға созылды. Мен әрине қуаныштымын. Маған бүгін ғана айтылды дейді. Балалар өнерінің халықаралық сайысының жеңімпазы Дарья Литвинова. Лисаков жас суретшілерінің жаңа жетістіктері әлі алда. Өйткені кезекті халықаралық сурет балалар байқауына 28 жаңа жұмыс жіберілді. Оның нәтижелері 2021 жылдан қаңтарында жарияланады. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмәм. Алау арнасында амандықпен жүздескенше, қош сау болыңыздар.